Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Сіздерге кішігірім сабақ. Word бағдарламасынан Excel бағдарламасына тексті қалай дұрыс көшіру туралы үйретеміз. Алдыменен тізімді толық Word-та жасап аласыздар. Тізім жасалған кезде Word-та ешқашан әрбір сөзден кейін Enter клавишін баспаңыздар. Бұл өте грубейші ошибка. Екіншіден, нумерацияны қолмен жазбаңыздар. Нумерацияны автоматты түрде. Жоғары жақта нумерация дегенмен автоматты түрде қою керек. Тізім дайын болған соң біздің жіберген Excel формамызды ашасыздар. Біздің 8-ші форма көрінісі осындай. Бірден осы жерге қоймай, сіздер алдыменен жаңадан лист ашып, осы жерді жөндеп аласыздар. Word-тан көшіріп, алдыменен копировать, сосын Excel-ге вставить етесіздер. Текст қойылғаннан кейін оның размерін турлап алу керек. Автоматты түрде размерді турлау үшін Excel-де бұрыштамаға басасыздар. Сосын әрбір ячейканың асты жағында мынандай белгі шыққан кезде екі рет шертіп автоматты түрде размерді жөндеп аласыздар. Бәрін белгілеп алып ячейканы все границы дегенменен толтырып қоясыздар. Міне енді осы жерден копировать етіп предмет деген жерге вставить етесіздер. Оң жақ батырмасын басып 123 дегенмен қоясыздар. Енді осыменен Word-тан Excel-ге көшірілді.